Қымбатты балалар, біз сіздермен 4-ші бөлімді бастаймыз. 4-ші бөлім заң қоғамның тірегі, Айбатыр Сейтақ, азат елдің ар намысы ата заң деп аталады. Бүгінгі сабағымыз заң адам құқығы мен бостандығының кепілі. Оқу мақсаты тыңдалым материалдарының мазмұны негізінде көтерілген мәселеге сыни көзқарасын білдіру. Жаңа сөздер: ар намыс, әділет, кепіл, құқық, құқылы. Заң дегеніміз не? Заң дегеніміз мемлекет белгілеген бүкіл нормативтік құқықтық актілер, жалпыға бірдей міндетті ережелер. Балалар, біздің еліміздің ең басты заңы ол Қазақстан Республикасының Конституциясы деп аталады. Және мына суреттерде берілген заңдар, яғни неке туралы заң, білім туралы заң, тіл туралы заң, еңбек кодексі әрбір адамның өмірінде маңызды рөл атқарады. Және біз бұл заңдармен күнделікті өмірде жиі кездесеміз. Балалар, қазір мына бір сөз тіркестерін қоғамда ар намыс, әділет, құқық, кепіл, осы сөз тіркестерін сіздер мынау 3 сұрақ арқылы қайда, бұл термин саған таныс па? Қайда кездестірдің? Қалай, бұл терминді қалай қолдандың? Қандай, сабақта бұл терминдер қандай мақсатта қолданылуы мүмкін? Кәне, осы туралы ойымызды жинақтап ойланып көрейікші. Бұл сөздер қандай мағына береді екен? Ал кәне ойланамыз. Ойланып болсақ, балалар, өз жауаптарыңызды менің жауаптарыммен тексеріңіздер. Ар намыс адамның ар ождан үні, рухани құндылық сезімі. Кепіл міндеттемелердің орындалуын қамсыздандыру тәсілі. Несиегердің қамсыздандырылған кепілмен қанағат табу құқығы. Әділет ақиқат, әділдік шындық. Құқық мемлекет орнатқан және оның күшімен қорғалатын, жалпыға бірдей қоғамдық қатынастарды реттейтін тәртіп ережелерінің жиынтығы. Балалар, сонымен қатар әділет деген сөзге тағы да тоқталғым келеді. Қазір біздің елімізде әділет ұйымдары бар. Ол юстиция деп аталады. Жаңа сіздер жаңа сөздерде онымен таныстыңыздар. Ары қарай бүгінгі сабағымыздың мағынасын ашу мақсатында біз мына бір
тыңдалым мәтініне құлақ салайық және мына сұрақтарға жауап берейік. Төртінші тақырып. Бірінші, екінші сабақтар. Төртінші тапсырма. Адам құқығы. Адамның өз мүдделерін заң шеңберінде жүзеге асыру мүмкіндігі. Адам құқығы табиғи және әлеуметтік болып екіге бөлінеді. Табиғи құқық дегеніміз адам тіршілігінен туындайтын өмір сүру, еркіндікке жету, жеке басына тиіспеушілік, тағы да басқа құқықтары. Әлеуметтік құқық дегеніміз адамның мемлекетпен өзара әрекетінде пайда болатын білім алу, еңбек ету, бақытты өмір сүру, азаматтық алу, еркін жүріп тұру, мүліктерді иелену құқылары. Адам құқы ұлттық деңгейде конституцияда, заң актілерінде қарастырылады. Адам құқының жекелеген аспектілері халықаралық конвенцияларда көрініс тапқан. Олар адамның нақты құқын немесе кешенді құқын қорғауға, нәсілдік кемсітушіліктің барлық түрін жоюға, адамды кепілдікте ұстауға қарсы күресуге, жәбірлеп қинауға тыйым салуға, қылмыстардың жолын кесіп, ол үшін жаза белгілеуге, тағы да басқаларға бағытталған. Міне балалар, біз мәтінді тыңдасақ, енді мына сұрақтарға жауап беріп көрейік. Адам құқығы адамның өз мүддесін заң шеңберінде жүзеге асыру мүмкіндігі дегенді қалай түсінесің? Адам құқығының қандай түрлерін білесің? Адам құқығының қағидалары қай бапта қарастырылған? Ойларыңызды жинақтап, тыңдалым мәтінін есіңіздеріңізге түсіріп, жауабын жазып алыңыздар. Төртінші тақырып. Ары қарай балалар, сәйкестендір. Қызыл түспен берілген сөздердің синонимін жаз. Осы тапсырманы орындап көрейік. Яғни, мына жерде ата заң, Қазақстан Республикасының білім туралы заңы, 7 жарғы, өз құқығыңды білу, сөз бостандығыда бірінші қатарда белгіленген, екінші қатарда ұлттың әділетті ар-намыс кодексі болды, заңға бағынуы тиіс, саламатты өмір салтының негізі, қоғам өмірін реттеудің басты кепілі оқу мекемелеріндегі жеткіншектердің құқығын қорғайды. Кәне, осы сөздерді сәйкестендірейік. Өз жауаптарыңызды менің жауабыммен салыстырып көріңіздер. Ата заң қоғам өмірін реттеудің басты кепілі. Қазақстан Республикасы білім туралы заңы оқу мекемелеріндегі жеткіншектердің құқығын қорғайды. 7 жарғы ұлттың әділетті ар-намыс кодексі болды. Өз құқығыңды білу саламатты өмір салтының негізі. Сөз бостандығы да заңға бағынуы тиіс. Енді синонимдерді қарайық. Ар-намыс, ұят, ождан, кепілі, кепілдік, құқығы, қақысы, саламатты өмір салты, белсенді іс-әрекет, бағынуы, тәуелді. Балалар, бізде тілдік бағдар, яғни ырықсыз етіс. Ырықсыз етісте іс-әрекеттің иесі арнайы айтылмай, қимылдың орындалғаны ғана көрінеді. Ырықсыз етіс етістікке ұл, іл, л жұрнағы жалғану арқылы жасалады. Мысалы, сөз айтылды, уәде берілді, шарт жасалды. Етістіктің түбірінде ыл дыбысы болса, қосымша ын, ін
н түрінде жалғанады. Мысалы, үй тазаланды, қамал алынды, тағы да басқа. Ырықсыз етіс тек сабақты етістіктен жасалады. Балалар, біздің сабағымыз өзінің соңына жетті. Сіз осы сабаққа дейін нені білетін едіңіз? Және не білдіңіз? Әрі қарай не білгіңіз келеді? Осы кестені толтырыңыз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағаныңызға көп рахмет. Қайырлы білім болсын сіздерге.